Үндістан, үнді Қытай, оңтүстік Қытайда өсірілетін цитрусты жеміс Шымкентке де жетті. Қала тұрғыны Жамалбек Омаров үйіргелік жеріне тропикалық жеміс егіп, көл көсір пайдаға кенелді. Шаруаға епті зейнеткер лимон көшеттерін 2015 жылы Өзбекстан елінен арнай алдыртты. Жылжай құрып, 3-ші жылы 200 келі, ал биыл 500 келіден астам өнім алды. Берекені көктен емес еткен еңбектен тілегеннің ұпайы қашанда түгел болмақ. Шымкенттік Жамалбек қария 5 жылдан бері лимон өсіріп, үйіргелік жерінен ақ көл көсір пайдаға кенеліп отыр. Қазір шаруаға епті қарияның надай өсірген лимондарына сұраныс жоғары, келісін 1000 теңгеден нарыққа шығарып жатыр. Әне. Оны қой бір, оны қой бір, оны қой бір. Жамалбек қартпен зайыбы Саудаттың таңның атысы күннің батысына дейінгі уақыты осы жылы жайда өтеді. Екеуі де зейнет жасында. Өздері өсіріп баққан бақша қазір жай қалып тұр. Лимоннан бөлек мұнда мандарин мен лайм. Үндістанда өсетін цитрус тұқымдас өсімдіктің түрлері де бар. Күнде қылатын тірлігіміз осы. Қазанда тұрып, осы жерге келіп, лимонға қараймыз. Немерелерімізге үйретіп, осыларды тірлік істейміз бәріміз, агарод. Лимон, қазір балалар лимон білен шұғылланады. Суыны береміз, оғыт саламыз тегі жұмшатып. Биіктігі 3-6 метрге жететін, бұл өсімдіктің үйде өсірілетіні 2 метрге дейін жетеді. 60 жыл жасайтын лимон ағашы үй жағдайында 40 жыл өмір сүрет, ұрығын өсірсе 40 күннен кейін көріне бастайды. Алғашқы жемісін 3-5 жылда береді. Өйткені баяу өсет. Шаруаның лимон бауы жер астына қарай 3 метр тереңдікте отырғызылған. Экзотикалық өнімді көріп қызықтаушылар да көп. Ондайда қария білгенін бөлісуден аянбайды. Бұлар 12 жылда жақсы береді ғой, жеміс өнім береді. Кейін бұл ағаштың өзі 700 кг жеміс береді. Оны бірақ уходын жақсап не қылу керек та? Уходта ғой бәрін несін бәрі. Мынау тал екен деп егіп қойып қарап отырып берсе ол бермейді ғой. 12-ші дәулене болдым, сақыр болдым. Одан кейін осы жаққа жақсым қазір міне. Пайдасы бар, жүде пайдасы бар. Дәуленеге, сақырға. Бүгін бәрі нәрсе естен шығады, осыған бола қарап жүреміз, демалып. Тропикалық жемістің әр түбі шамамен 30-40 келіден өнім берді. Негізінен лимон 25-30 жыл өнім беруге қауқарлы дейді бағбан. Қарияның үміті ақталып, нәтиже бере бастады. Енді оны кәсіпке айналдыру жоспардағыз. Жамалбек ақсақалдың ендігі мақсаты шағын шаруа қожалығын ашу. Осы арқылы балаларында кәсіпке үйретіп, көпке үлгі көрсетпекші. Гүлсанат Қалмырзағызы, Талғат Елеубеков, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.